Қарағандыда отандық тауар өндірушілер көрмесі өтті. Бүгінде өңірде осында 500-ден астам кәсіпорын бар. Оның барлығын бірден қамту мүмкін емес. Сондықтан көрмеде халық көп тұтынатын, сұранысы жоғары тауарлар таңдалынып алынды. Айталық, сүт, шұжық, балық өнімдері және көкөністер, сонымен қатар киім-кешек пен аяқ киімдер, құрылыс материалдары да көрмеге қойылды. Барлығы 30-дан астам кәсіпорын өз тауарын жұртшылық назарына ұсынды. Дастарханға қойылған тағамдардың дәмін татып көрген тұрғындар отандық өнімнің сапасына көңілдері толатынын жеткізді. Жергілікті билік алдағы уақытта мұндай көрмені облыста басқа да ірі қалаларда өткізбекші. Бүгінгі шараның негізгі мақсаты жергілікті тұтынушыларды осы Қарағанды тауар өндірушілерімен таныстыру. Көп деген өнім өте жақсы, сапасы да жақсы, бағасы да жақсы, бірақ та біздің тұтынушыны олы білмейді. Сондықтан осындай шараны бүгін ұйымдастырып жатырмыз. Өте үлкен қызығушылық білдіруде тұтынушылар, өзіміздің жергілікті тауарларымызды қолдаймыз деп осындай мақсатпен келіп жатыр бүгін.